Византия империясы мен Сасанидтер империясы 5-7 ғасырдағы ең қуатты мемлекеттер болды. Араб тайпалары осы қуатты елдермен көршілес жатқандықтан, олармен сауда-саттық жасайтын еді. Алла елшісі оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, өзінің пайғамбарлығын жариялап, адамдарды ислам дініне шақыра бастағанда, көптеген араб тайпалары, егер мұсылман болса, осы елдермен сауда-саттық келісімі бұзылады деп қорықты. Алайда Алла елшісі оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, жақын арада осы екі қуатты империяның құлайтынын хабарлады. Алла елшісі оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, егер Хасрой өлсе, одан кейін басқа Хасрой болмайды. Егер император өлсе, одан кейін басқа император болмайды. Мұхаммедтің жаны уысында болғанмен ант етемін, сендер олардың байлықтарын сөзсіз Алла жолында жұмсайтын боласыңдар деп айтқан. Расында да араб жорықтарының барысында аталмыш ең ұлы екі империя ойсырата жеңілді. Сондай-ақ олардың ғасырлар бойы таяу шығысқа жүргізген үстемдігі аяқталып, ол өңірлердің барлық байлығы мұсылмандардың қол астына өтті. Мұсылмандар Сасанидтерді 644 жылы жеңді. Соңғы басшысы Ездигерт 3-ші 651 жылы өлген соң Сасанидтер империясы бір жолата тарих сахнасынан кетті. Ал Шам өлкесін басқарған Византияның соңғы императоры Ираклий болды. Византия империясы Ираклийдан соң біртіндеп әлсіреп, әлемге 1000 жылдан астам уақыт үстемдік құрған ұлы империяның күйреуі басталды. Тарихшылардың зерттеуіне сәйкес тек Ираклий ғана ежелгі Рим империясының басқару жүйесіне ұқсас жүйемен басқарған ең соңғы император болды. Алла елшісі оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, мұсылмандарға берген уәдесінің айна қатесіз орындалғанына көз жетті. 635 жылы Ярмук шайқасында римдіктерді жеңіп, 636 жылы Ираклийден Иерусалимді жаулап алды. Ираклий қаланы бейбіт келісіммен берді және осылай боларын алдын ала білді. Алла елшісі оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, 628 жылы Меккелік мүшіріктермен Худайбия атты бейбіт келісімін жасады. Сонан соң көршілес жатқан беделді 6 мемлекеттердің басшыларына хат жолдады. Соның ішінде Византия императоры Ираклийге Дихия ибн Халиф атты сахабасы арқылы хат жолдаған. Әрі қарай сахих хадистің өзін сөзбе-сөз келтіреміз. Имам әл-Бұхари ибн Аббастан, оған Алла разы болсын, Абу Суфьян ибн Харбтың Құрайш керуенін басқарған кезінде Ираклийдің артынан елші жібергенін хабарлайды. Олар Шам қаласында сауда-саттық жасап жүрген кезде еді. Сондай-ақ Алла елшісі оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын, Абу Суфьянмен және басқа да Құрайш мүшіріктерімен бейбіт келісім жасаған кезі еді. Абу Суфьян өзінің жолдастарымен бірге Илияға келеді. Ираклий Римнің беделді адамдарымен бірге отырған кезінде оларды сарайға шақырды. Оларды және өзінің тілмәшін алдына шақырып, өзін пайғамбармын деп мәлімдеген адамға қайсысың ең жақын болып келесіңдер деп сұрайды. Әрі қарай Абу Суфьян былай дейді: мен бұлардың ішінде ең жақыны менмін дедім. Сонда ол, оны маған жақынырақ әкеліңдер де, оның жолдастарын артына қойыңдар деді де өзінің тілмәшіне: оларға айт, мен олардан әлгі адам жайлы сұраймын. Егер ол маған өтірік айтса, жолдастары айыбын ашсын деп бұйырды. Алламен ант етемін, егер жолдастарым айыбымды ашуынан ұялмағанымда, ол туралы өтірік айтатын едім. Сосын Ираклий маған, оның сендердің араларыңдағы шығу тегі қандай деп бірінші сұрағын қойды. Мен оның тегі беделді дедім. Ол сендерден бұрын соңды әлдекім мұндай нәрсені мәлімдеді ме деп сұрады. Мен жоқ дедім. Ол оның ата-бабаларынан әлдекім басқарушы болған ба деп сұрады. Мен жоқ дедім. Ол оның соңынан беделді адамдар ере ме, әлде қарапайым адамдар ере ме деп сұрады. Мен қарапайым адамдар дедім. Ол олардың саны көбейіп жатыр ма, әлде азайып жатыр ма деп сұрады. Мен көбейіп жатыр дедім. Ол оның дінін қабылдап, көңілі толмағандықтан шыққан адам бар ма деп сұрады. Мен жоқ дедім. Ол бұл туралы ол мәлімдеме жасамай тұрып, сендер оны өтірікші ретінде айыптап көрдіңдер ме деп сұрады. Мен жоқ дедім. Ол оған қиянатшылдық тән бе деп сұрады. Мен жоқ, бірақ бізде қазір онымен бейбіт келісім бар және оның не істейтінін білмейміз деуден басқа қосарым болған жоқ. Ол онымен шайқастыңдар ма деп сұрады. Мен иә дедім. Ол сендердің шайқастарың немен аяқталды деп сұрады. Мен біздің арамыздағы шайқас ауыспалы болды. Бірде ол бізді жеңді, бірде біз оны жеңдік дедім. Ол сендерге нені бұйырады деп сұрады. Мен ол тек Аллаға құлшылық қылыңдар.
оған ортақ қоспаңдар және ата-бабаларыңның айтқанынан қайтыңдар дейді. Сосын ол құлшылық қылып шындықты айтып, рақымды болыңдар және туыстық байланысты үзбеңдер деп бұйырады дедім. Сол кезде ол өзінің тілмәшіне сөздерін аударуды бұйырды. Мен сенен оның тегін сұрадым және сен оның текті отбасынан шыққанын айттың. Пайғамбарлардың барлығы өз халқының текті отбасынан шыққан. Мен сенен бұрын соңды мұны әлдекім мәлімдеді ме деп сұрадым. Сен жоқ дедің. Егер бұрын әлдекім мәлімдеген болса, ол соны қайталап жатыр деп ойлаушы едім. Мен сенен оның ата-бабалары басқарушы болған ба деп сұрадым. Сен жоқ дедің. Егер ол басқарушының ұрпағы болса, өзінің тектік билігін қайтарғысы келеді деп ойлаушы едім. Мен сенен оның өз мәлімдемесін жасамай тұрып, сендер оны өтірікші ретінде айыптап көрдіңдер ме деп сұрадым. Сен жоқ дедің. Егер ол адамдарға жала жаппаған болса, онда Аллаға да жала жаппайды деп ойладым. Оның соңынан беделді адамдар ере ме, әлде қарапайым адамдар ма деп сұрадым. Сен қарапайым адамдар дедің. Дәл осы қарапайым адамдар ғана пайғамбарлардың соңынан ереді. Олардың саны көбейіп жатыр ма, әлде азайып жатыр ма деп сұрадым. Сен көбейіп жатыр дедің. Дін өзінің кемеліне жеткенше осындай болуы керек. Оның дінінен көңілі толмай бас тартқандар бар ма деп сұрадым. Сен жоқ дедің. Шынайы сенім жүрекке кіргенде сондай болады. Оған қиянатшылдық тән бе деп сұрадым. Сен жоқ дедің. Пайғамбарлар ешқашан қиянатшылдық қылмайды. Ол сендерге не бұйырады деп сұрадым. Сен Аллаға құлшылық қылыңдар, оған ортақ қоспаңдар деп бұйырады және пұтқа табынуға тыйым салады. Құлшылық қылып, шындықты айтып, рақымды болуды бұйырады дедің. Егер сен шындықты айтып тұрсаң, ол қазір маған тиесілі нәрсені міндетті түрде иемденеді. Мен оның ертелі кеш шығатынын білдім, бірақ сендердің араларыңнан шығады деп ойламадым. Егер мен оған жете алатыныма сенімді болғанымда, міндетті түрде онымен көрісуге тырысар едім. Ал егер көріссем, міндетті түрде оның аяғын жуар едім деп айтты. Сосын ол Алла елшісінің оған Алланың игілігімен сәлемі болсын жіберген хатын әкелуді бұйырды да, хатты алып келесіні оқыды. Аса қамқор, ерекше мейірімді Алланың атымен. Алланың құлы және оның елшісі Мұхаммедтен, Рим билеушісі Ираклиге, тура жолға ілескенге игілік болсын. Расында сені исламға шақырамын. Исламды қабылда және сен құтқарыласың. Ал Алла сыйыңды 2 есе арттырады. Егер бас тартсаң, сенің мойныңа адамдарыңның күнәларының ауыртпалығы жазылады. Оларға: «Уа кітап иелері, қане, бізге де, сендерге де ортақ болған арамыздағы мына сөзге келейік. Алладан басқа ешкімге табынбайық және оған ешкімді һәм еш нәрсені серік етіп қоспайық. Сондай-ақ Алланы ұмытып, бір-бірімізді тәңір тұтпайық» деп айт. Егер олар сырт айналып кете барса, онда ендеше куә болыңдар. Шүбәсіз, біз мұсылманбыз деп айтыңдар. Абу Суфиян. Ол бұл жолдауды оқып болған соң, оның жиналысында у-шу болып кетті. Ал бізді ол жерден шығарып жіберді. Сосын мен жолдастарыма: Абу Қапшидің ұлы маңызды адам болғаны соншалық одан тіпті Бану әл-Асфардың басшысы да қорқады дедім. Содан бері мен оның жеңіске жететініне сенімді болдым. Нәтижесінде Алла мені исламға әкелді деп айтты. Бұл хадистің жеткізушісі былай дейді: Ибн ан-Натур Илидің өкілі, ал Иракли Шам христиандарының епископы болған. Ибн ан-Натурдың айтуынша, бір күні ол Илиға келгенде, Иракли таңертең жаман күйде оянады. Тіпті оның кейбір патрикилері: «Бізге сенің түрің ұнамай тұр» деп айтады. Иракли көріпкел және астролог болған және әлгілердің сұрағына былай жауап береді: «Бүгін түнде жұлдыздарды бақылай отырып, сүндеттелгендердің басшысы жеңіске жеткенін көрдім және кімдердің сүндет жасайтынын білгім келеді» дейді. Әлгілер: «Иудейлерден басқа ешкім, бірақ олар сені алаңдатпауы тиіс. Патшалығыңның түрлі қалаларына жолдау жібер, барлық иудейлерді қырып салсын» дейді. Сол мезетте Алла елшісі оған Алланың игілігімен сәлемі болсын туралы хабар жеткізу үшін Гассаниттер басшысы жіберген адамды Ираклиге алып келеді. Хабаршыдан сұрап болған соң Иракли: «Барыңдар да оның сүндеттелген бе жоқ па көріңдер» деп бұйырады. Олар хабаршыны тексеріп, оның сүндеттелгенін хабарлайды. Сол кезде одан Иракли арабтар жайында сұрай бастады. Хабаршы: «Олар да сүндет жасайды» дейді. Сол кезде Иракли: «Патшалықтың соларға тиесілі болатыны анықталды» дейді. Сосын Иракли Румияға өзінің қабілетіне ұқсас қабілеті бар досына хат жазады.
Сонан соң Химсқа кетіп, досынан жауап алмағанша қайтып оралмайды. Әлгі досы хатта пайғамбардың шығуы туралы пікіріне қосылады. Сонан соң Ираклий өзінің беделді адамдарын Химстағы сарайына жиналуға шақырады. Олар келгенде қақпаларды жабуды бұйырады. Сосын ол: «Уа византиялықтар, егер сендер табысқа жетіп, тура жолға түскілерің келіп, патшалықтарын құламауын қаласаңдар, әлгі пайғамбарға ант беріңдер» деп айтты. Олар құдды жабайы есектер секілді қақпаға қарай жүгірді, бірақ оның жабық екенін көрді. Оларға өзінің сөздерінің жиіркенішті екенін түсініп, және олардың иман келтірулерінен үмітін үзген Ираклий оларды маған әкеліңдер деп бұйырды. Әлгілер келген соң: «Расында, мен мұны сендердің діндеріңе беріктіктеріңді тексеру үшін айттым. Ал қазір мен оған көзім жетті» деп айтты. Сол кезде олар Ираклийдің алдында жерге дейін басиды, өйткені оған разы күйінде қалды, және бұл Ираклийді исламмен байланыстырған соңғы нәрсе еді. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى